Selam dostlar, arnaga hoş geldiңiздер. Бүгүнкү видеода Sadreddin бауырымыздың үйгө әнене обложка жасайбыз. Ол үшін мен фотоларды кесіп, алдын ала фотошопта кесіп дайындап алдым. Sadreddinнің суретін фотошоптың бір ыңғайлы жері. Қазір сурет басында мындай иығы жоқ болатын. Осы фотошоп арқылы иығын қосып алдым. Фотошоптың бір жақсы жері осы. Мінекей фонға осындай помещениенің суретін алдым, және оны қазір біз қараңғылатамыз. Әппақ фон керек емес бізге. Менің ойымда тұрған дизайн ол қара фондағы дизайн, сондықтан оны барынша қарайтамыз. Әзірге осылай тұра тұрсын. Астыңғы жағын қарайту үшін осындай төрт бұрышты қосып, оны суреттің астына жіберіп, түсін қараға беріп, размытие береміз, яғни эффект. Соның ішінде layer blur дегенді алып, размытие береміз. Мінекей осындай размытие болды. Енді кезекте Sadreddinнің суретінің астына түп-түзу кесіліп тұрған жер бізге білдіртпей тастау керек. Ол үшін қазір фонды группаға салып, атауын жазып алайық. Ол үшін эллипсті алып, осылай қара түске бояп, пішінін өзгертеміз. Дәл осылай пішінін өзгерту үшін эллипсқа екі рет мышканың оң жағымен екі рет жетсеңіз болды, осындай настройкасы ашылады. Осындай өзгерту арқылы астындағы түп-түзу кесіліп тұрған жағын білдіртпей жауып тастай саламыз. Мінекей жауып қойдық, суретін кішкене үлкейтіп алайық. Артық фон тағы да кішкене қарайту керек болады. Қазір тым әппақ сұр болып тұр, енді қазір оны тағы да кішкене қарайтамыз қазір. Шамамен осылай. Енді кезекте бізге артына бір қосымша элементтер қосу керек болады. Оған мен осындай төрт бұрышты алып, екі басын скрулетіп, өзім алдын ала дайындап қойған түстерді таңдаймын, сары түсті. Сосын бұны көшірмесін жасап, артына андай шторка тұрған сияқты эффект. Ол үшін осылай көшірмесін жасап, шамамен осындай жетпей жатса қосу саламыз. Осылай жазып, арттағы элементтерін осындай ұнамай тұрған жерлерін жұмыс барысында өзгертеміз. Айта кететін осы нақты қойылып қойған дизайн емес, оны жасап отырып та өзгертесіздер әлі. Осыны қойғаннан кейін енді қазір тағы біреу осы тышын иығына дейін түсіп тұратын біреу қосайық. Осылай міне. Енді бізге осы Sadreddinнің осы шторкаға түсіп тұрған көлеңке сияқты жасау керек. Ол үшін Sadreddinнің суретінің копиясын жасаймын. Үстіне осылай ректангл қосып, оған түсіп береміз. Сосын екі сурет таңдап, масканы басамыз. Мінекей осындай маска пайда болды. Енді маска слойына біз размытие береміз. Мінекей осылай. Осындай әдіс арқылы біз стандартный көлеңке беруден ерекше басқаша бір әдемірек көлеңке береміз. Прозрачность сәл азайтсақ, мінекей осындай әдемі көлеңке шығады. Енді бізге бұл көлеңке тек қана шторға түсіп тұру керек, қарайған жерге түспеу керек. Ол жерді алып тастау үшін қайтадан маска слойының ішіне кіріп, суретті таңдап, контролды басу арқылы жоғары көтерсек, осылай кесіп алып тастаймыз. Енді суретіміз дайын, фонымыз дайын. Енді бізге текстқа кірісейік. Жоғары жағына Sadreddinнің атын жазып, астына сөздегі танымал фразалар болмаса, контакты данныйлар жазамыз. Қазір реттеп алайық. Енді кезекте текстқа вақыт келді.
üstüne жаңа айтқандай Садраддиннің атын жазамыз, размерін үлкейтеміз. Және бұл құры текст емес, ерекше текст болу үшін бір дана ұзын қылып созамыз. Ол созу үшін біз текстті 2 рет копиясын жасаймыз. Сосын үстіне осындай 4 бұрышты саламыз пішінді. Оны тексттің астына салып, екеуіне маска береміз. Неке көрдіңіздер ме? Кесіп алып қойды. Енді екіншісіне дәл солай біріншінің тұрған жерін қазір белгілеп аламыз. Және екіншісін тура сол границаға дейін 4 бұрыш пішін беріп, екінші текстқа салып, оған екеуіне де маска береміз. Мінекей маскаларымыз дайын. Енді бірінші масканы алып, шетке қайтарсақ, D-ны 2-ге бөліп тастадық. Енді осы D-ны екеуінің ортасын бізге жалғау керек болады. Әдеттегі сол 4 бұрышты аламыз және осылайынан созып, екеуіне шақтап келтіреміз. Осылайынан келтірдік және түсінде тура сондай қылып жасаймыз. Екінші басын келтірейік. Мінекей 4 бұрышымыз дайын, түсін келтіреміз, копиясын жасаймыз және копиясын келтіреміз. Копиясын да келтірдік. Енді екінші жағын келтірейік. Мінекей екінші жағын да қиылыстырдық. Мінекей осындай необычный текст пайда болды. Бәрін группировать етіп, группаға атын беріп жазамыз. Енді бізге бұл сөзден де түсіп тұрған көлеңке қажет. Ол үшін тағы да ректангle'ды алып, осылай тексттің астына саламыз, қараға бояп, тағы да размытие береміз. Размытие беріп, прозрачность азайтамыз. Міне осындай ерекше көлеңке пайда болды. Эффект. Енді кезекте астына текст жазайық. Садраддиннің үстің жағына, дәл ортасына өлеңнің аты үйге, екінші атауы олай болмайды. Үйге дегенді осындай шрифтпен 3 жерге қоямын. Осындай градиент беремін. Сосын астына өлеңнің екінші атауы олай болмайды дегенді хэштег қылып жазып қоямын. Әдемірек көріну үшін. Қазір үйге басылып кетті. Екеннен қойдық. Енді маған астына олай болмайды деп хэштег ретінде жазу керек. Алдында айтылғандай, білесіздер, бір баннерде 1-ден 3-ге дейінгі шрифттар қолданамыз. Одан артық қолданудың қажеті жоқ. Жақта қазір 2 түрлі шрифт болды. Қазір көреміз, неғысы 3 түрлі шрифт болады шығар бұл баннерда, бұл обложкада. Мінекей олай болмайды деп хэштег жаздық. Және астына бір өлеңнің бір жолын жаза салармыз қазір, бос болмас үшін. Өлеңнің бір жолын жаздым. Енді мына оң жақ және сол жақ бұрыштары сәл бос болып тұр. Сол жерлерге Садраддиннің инстаграмын, болмаса бір менеджерді, диджей жоқ шығар бұл кісілерде. Бір концертке шайындап отқан жоқ, диджей жазатындай. Менеджердің номерін жаза салайық. Мына жерге
жаңа ән деп жаза кетейін, флашка ретінде бір жаңа шыққан ән екенін білдіретін. Егер YouTube обложкаға қоятын болса, чтобы елдер жаңа шыққан ән екен ғой деп тану үшін астына мына жерде менеджердің номері бар екен. Сол менеджердің номеріне жазайын. Одан бұрын менің сүйікті наложением ол Firelight. Осындай бір наложение қоя кетейін қазір. Бір жеріне, болмаса екі жеріне қазір көреміз. Өзіме ұнайтын наложениені тауып алайын. Қас. Осыны көрейін қазір. Наложение скринге осы тұрады. Шеге қойын. Осылай қойын салайын. Енді мына бұрышына қазір менеджердің номері бар екен, соны жазамыз. Бұл жердегі текстке де қазір бір ерекше әдіс қолданамыз. Бұл үшін қазір өзімізге көп айтылған бір текст таңдап алайық. Және онда Ctrl-E-ні басып кривыйға өзгертетін пішінге келтіреміз. Ctrl-E-ні басамыз және оған екі рет шертсек, осылай әр әріптің кез келген бұрышын өзгертуге болады. Біз астыңғы жерінің бәрін белгілеп, дәл осылайдан созып ерекше бір шрифт жасаймыз. Сосын үстіне менеджердің атын жаза кетеміз. Басарпен түсін осы фонда баннерда бар түстердің біреуіне таңдаймыз. Және осылайдан жазып кетеміз. Енді осыған қарама-қарсы бетінде пост болып тұр. Ол жерге Садраддиннің инстаграмын жаза кетейін. Тура осы әдіспен, тура осындай шрифтпен жазамыз. Дәл осылай рәсімдеген келтіріп аламыз. Тура алдындағы белгілеу арқылы төмен қарай созып, осындай ерекше соп айтылған текст жасаймыз. Садраддин деп жаздық, үстіне маған тіркел деген сияқты сөз жазамыз. Сонымен бұйыртса біздің баннеріміз дайын, обложкамыз. Видео ұнаса лайк басып, каналға тіркеліп, комментарийға өз ойыңызды жаза кетіңіз.